женіске жетелер әнге жұптарымыз қандай ән таңдады екен? Енді оны білу үшін сахнаға алғашқы жұбымызды шақырайық, қарсы алыңыздар. Жанболат Найзабеков пен Айгүл Хосанова. Өмірде болып жатқан нәрсенің барлығы өз сәтімен. Жолы басталғаннан бері маған бір берген жақсылығы орта таптым жаңа. Екіншіден нәрсілер жағы апта сайын Нұрсұлтанды көресің. Ол өзде ешінді жақсы айналық. Мен енді өзім тыңдамайтын, өзім орындамайтын әндерді орындадым осы бағдарлама барысында. Сондықтан да кейбір өзімнің қорқыныштарымды жеңе алдым деп айта аламын. Ең алғашқы бағдарламада әніміз сол «Идеал Джекті» айтқан болатынбыз. Енді ол кезде де Айгүл апам толыққанған болатын, бірақ бір қырын көріп айтылатын деп содан кейін басталды ғой. Мен үшін де, көрермен үшін де бір үлкен тосын сый болған сияқты. Мен ойлатпаймын, мүмкін жайден бастау керек пе еді. Шыбыным-шыбынымда маған домбыра тартқызып қойды, үйренесің деп. Толпы сол кезде менде сахнаға шықты. Домбырамен қоса өлең айту деген нәрсе. Бірақ ол жерден де жақсы өтіп кеттік. Махаббат тақырыбына келген кезде ол енді бөлек тақырып. Негізі біздегі ең мен үшін қиын да қызықты бір жағынан болған рөлдің бірі бұл зағип адамның рөлін сомдау. Одан кейін енді Айгүл Хосанова үйінде жағдай болып қалғаннан кейін мен бір өзім шығуға тура келді. Жалғыз жүріп те екі бағдарламада жүріп жүрдім. Арғын бауырымызды да өстіп біраз хит қылып жібердік. Өкінбесен біздің сәтсіз шыққан қойылымдарымыз, әндеріміздің бірі. Неге екенін түсінбеймін десең, екінші орынға түсіп қалдық. Сол кезде енді біздің таңдаған әніміз, біздің орындауымыз мүмкін халықтың көңілінен шықпаған болар. Сонымен әуірімде финалға келдік. Бұл біз үшін үлкен бақыт. Финалда бірінші болу-болмау бұл көрерменнің қолында. Бізге жеңіс керек қой дейміз. Кім жеңгісі келді? Әрине жеңгіміз келді. Quando sono
Жамболат Найзабеков, Айгүл Қосанова! Бұшеметтеріңіз, браво, браво, тамаша! Ал, келіңіздер ортаға, құрметті қазылар алқасы, там санып тыңдап отырғандай болдыңыздар, Тұңғышбай мырза, әсіресе сіз. Рас па? Дүниежілік классиканың әні ғой бұл, дүниежілік бүкіл ғалам білетін, және тамсанып тұшынатын. Соларды енді біздің дәстүрлі әншілеріміз, театр актерлары, эстрада әншілері айтқанда таңғалмасқа шаран жоқ. Біздің қазақ халқының қыздары мен ұлдарының талантына шек жоқ. Өте әдемі, жүрек толқытады. Әрине, өте үлкен, терең, ауыру, ән, опер әншілерінің айтатын, сондай бір дауысты қажет ететін ерекше репертуар бұл. Сондықтан сендердің осыған жүрексінбей, қорықпай, осы әнді айтқан батылдықтарыңа қолдау ұрам. Рахмет, жақсы ұнады маған. Рахмет, Айгүл ханым, дәл қазір осы орындауда дауыс та бар, жүрек те бар. Келсем. Таң қалмайтын болдым, бұл екеуі не істесе де, шынын айтсам бар ба? Енді мынау финал болғаннан кейін қарап отырамыз ғой, ай қай жерінен қандай ақау шығып қалар екен деп, өйткені барынша енді әділ бағасын беру керек қой. Енді біресе модерн де болады, біресе дәстүр болады, эстрада болады. Енді мен Айгүл сенен классикалық әнді айтады деп күтпедім. Мен енді ойлап отырғам, ай не болса да Айгүл екінші әніне сарбондалар мекен, тәжіктің әнін жалпы табиғатына бір келе қоятын ән ғой, репертуарында бар сияқты деген өзім бір емсеміз бір сондай ойлармен отырдым іштей. Бірақ қарап қасам, мына итальяндық ән әлемге танылған, Тұңғышбайға айтқандай Андреа Бочеллиннің репертуарында, иә керемет орындау, дәстүрлі әншінің мынандай қылып орындау деген қазақ тілінде қазақша жаңағы нұсқасын былай ұсынуы, ай бір деңгейі, биік деңгейі осы болса керек деп ойлаймын. Айгүл, рахмет. Жанболат, сен қоймайсың негізі бар ғой, қоймайсың. Құдай ау, не деген пластилин едің, айтшы маған. Қалай қалай елесе солай еленетін, не деген мынау шеберлік жаным алдыңда басын дедім сенің өнеріңнің. Өнер, саф өнер саңлаққа ғана қонады дейді, таза ұстасаң өнердің қай қайсысы да біздің жүректен қашпайды. Ол әні болсын, актерлығы болсын, биі болсын деп ойлаймын, сөзі болсын, барлық сенің бойыңда. Сол себептен де осы тазалық шығар бір Құдайдың құдіреті, осы финалға дейін жеткендеріңіз құрмет шығар өнерге деген. Рахмет. Рахмет пікірлеріңізге. Ал сіздерге сәттілік тілейміз. Екі тапсырманы да орындадыңыздар. Демала берсеңіздер. Жамбол құрметті жақтау. 95-ші жылы алғаш рет
Санремо қалашындағы фестивалінде орындалған екен, кейін қандай танымалыққа ие болған айтпаса да түсінікті. Бірақ бұл тұны дүниеге алып келген Андреа Бачелли сахна алдындағы бір қобалжуын жеңе алмаған екен, бірақ сахнада егіз-лебізде шырқаған біздің жұбымыз қобалжу деген не екенін білмейтін сияқты. Шынымен жоба басталғаннан бері тек биіктен төмен түскен емес, тек жоғарғы деңгейде өздерінің еңбектенетіндерін көрсете білді. Бірақ бүгін финалда ерекше жағдайлар болуы мүмкін. Әзірге қарсы алып алайық, келіңіздер. Жанболат мырза, Айгүл ханым, келіңіздер. Я, құтты болсын. Болды. Екеуінде екі әнді де орындап болдыңыздар. Сәл айтасыздар қазір. Жанболат мырза, енді Айгүл ханым айтып жатыр, қалай болса да елуге оңай, я, шаршамайсың, таң қалдырдың, шаршамайсың деп. Енді бүгін финал бітті, сіздің тағы да басқа қандай қырларыңызды көреміз. Я, созыңыздаршы кішкене сіздің. Шыққан жұптап қайтарыңдаршы сіздің. Білмеймін енді, жалпы бағанында барлығында беретін сөз жүйелер мен халық қой, біз енді өз өзімізмен осындаймын деп мақтаймын, талант екенін білемін, бірақ енді бағасын беріп жатса, енді білмеймін, көреміз ары қарай не болатынын. Бұйырған. Иә, Айгүл ханым, халыққа, көрерменіңізге. Құрметті біздің тыңдармандарымыз, осы уақытқа дейін бізге дауыс беріп қолдап келгендеріңізге мың да бір рахмет. Олай болса, бүгін тағы да бізді қолдап жіберіңіздер. 75-02 нөміріне 07 санын жіберсеңіз.